Дертіңізге дауа таба аласыз. Ол үшін мына төрт емді қолдансаңыз болады. Ауруыңыздан әп-сәтте-ақ айығасыз. Достар, осы айдың аяғына дейін каналды 5000 жазылушыға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз. Сондықтан каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сіздің кішкене ғана әрекетіңіз бізді жаңа пайдалы видеоларды шығаруға шабыттандырады. Ұйқы безі ауруының белгілері: оң және сол жақ қабырғаның асты ауырады, іш өтеді, іш кеуіп, желденеді, жиі кекіру мазалайды, жүрек айниды. Егер сізді осы белгілер мазаласа, уақыт оздырмай тексеріліңіз. Қажетті ем шараларын жүргізуді кейінге қалдырмаңыз. Егер дәрігерге баруға уақыт таппасаңыз, онда біз